Байзақтағы жарылыс орын алғалы бері бір ай уақыт болды. Әскери базаға жақын орналасқан Қайнар ауылындағы Қарашаның бүгінгі хал-ахуалы қандай? Қайта қалпына келтіру жұмыстары қалай жүргізілуде? Ауылдағы ағайынның тыныс-тіршілігін әріптесім Келбет Шәмші көріп қайтқан еді. Сюжет көріңіз. Бүгінде жарылыстан зардап шеккен 75 нысан қалпына келтірді. Қалған 100-ден астам түрлі нысандарда құрылыс жалғасып жатыр. Қайнар ауылында зардап шеккен үйлерді қалпына келтіру үшін 6 мердігер компания құрылыс жүргізуде. Қазір 6 үйдің шатыры жабылып, ішкерлеу жұмыстарына кіріскен. Ауыл тұрғыны Қымбаткүл Әлібаева апат болған әскери бөлімде 20 жыл жұмыс істеген. Қазір зейнет жасында. Ұлыда жарылыс болған қоймада өрт сөндіруші болып қызмет етіп, апат кезінде ерлікпен қаза тапқандардың қатарында. Тұрып жатқан үйлері жарамсыз болғандықтан сүріліп тасталған. Қазір жаңа үй салынды, аяқталуға жақын қалды. Тума әйтеуір кіргізіп берсек, оған да Құдайға шүкір дейміз. Басымыз аман болсын, әйтеуір бұндай жағдай ешкімнің басына бермесін. Әнеугүні балам да кетті, осы жарылыс та кетті, мен балам да. Мешінбай Құмарат мысалы. Әскери қызмет. Ешкімге. Е, пожар ниетін. Енді ондай күнді шыққандай анаға үлгермес. Енді сонда да артында қалғандар аман болсын, үш баласы бар ғой. Апат аймағына жақын орналасқан бірнеше ауылдағы жеңіл зақымданған үш әлеуметтік нысан мен 124 жеке тұрғын үй демеушілер есебінен жөнделуде. Оның 75-і толық қалпына келтірілді. Ал Қайнар ауылындағы жарамсыз деп танылған екі үйдің құрылысы кешігіп басталды. Іште екі үй жалпы өткен оған техникалық шешім дұрыс қабылдануын күттік. Ол жерде сметалық құжаттамаларға тиісті өзгертулер енгізілді, түзетулер. Сол түзетулерге байланысты бұл жұмыс кешеуілдеді. Қазақ сәулет және құрылыс ғылыми зерттеу институтының сарапшыларының қорытындысы қажет болды. Өйткені тұрғын уақытша тұрғын жайда тұрған болады. Временка дейміз. Сол временканың алдынан қосып салған қосарлы бір екі бөлмесі болады. Соның бәрін қамти отыра үлкен үй ғып қалпына келтіріп жатырмыз. Енді осы техникалық шешім кеш қабылданып, сметалық құжатқа түзету енгізген байланысты кешігу орын алды. Қазіргі кезде құрылыс компаниясының жалпы қарқыны жаман емес. Бүгін өздеріңіз көрдіңіздер, жұмыс жүріп жатыр. Жалпы алдағы бір 20 күнде баспананы толық аяқтаймыз деген үдесі бар. Бүгінде қалпына келтіру жұмыстарына 12 мердігер компанияның 187 жұмысшысы мен 22 техникасы тартылған. Ал жарылыс кезінде ізім ғайым жоғалған әскери қызметкер Бауыржан Дәуітбаев әлі табылған жоқ. 300-ге жуық адам іздеп жатқанмен еш нәтиже шықпай отыр. Келбет Шәмші, Ғалымжан Есенбаев, Жамбыл Ньюс.